Қазір кәсіпкер ретінде ешқандай уайымдамай, Жаңа пост бағдарламасы арқылы тапсырысты беріп қойып, өзіміздің бизнесімізбен айналыса береміз. Сәлем, менің есімім Алишер. Ева Кофе Хаус және Танг Рамен Бар жапон ресторандарының негізін қалаушысымын. Қытайдан тапсырысты осыдан 5-6 жыл бұрын бастаған болатынбыз. Ол кезде тек өзімізге Алиэкспресс арқылы заказ беретінбіз. Соңғы бір жылда ресторан бизнесмен айналысқандықтан, товарды әр жақтан іздей бастадық. Варианттардың бірі жаңағы Таобао, Пиндуодуо, соларды қарастыру болды. Және қазан айында ең бірінші тапсырысымды жасап, вот Таобаодан тапсырыс жасап көрейінші деп, бір люстраларды қарап отырдым да, өте әдемі люстра. Бірақ күмәнданғаным, сапасы қандай болады екен, қанша уақытта келеді екен. Бізде еще параллельно стройка жүріп жатыр, оған жаңағы ресторанымыз ашылғанша люстралар келіп үлгере ма, үлгермей ма, соның бәрін уайымдап уайымдап тапсырыс бере салдық. Бұл менің ең бірінші жаңағы Таобаодан тапсырысым болды Жаңа пост арқылы. Дәл сол кезде Жаңа посттың Инстаграм парақшасында iPhone 16 ойнатылып жатыр екен. Мен сол конкурсқа қатыса салайыншы деп, коммент тастап кете салғам. Сол 5 минуттың ішінде маған Жаңа посттан хабарласып, «Сіз iPhone 16 ұтып алдыңыз», – деді. Сол кезде Жаңа посттың шынайылығына, клиенттердің өтірік алдамайтынына көзім жетті. Ең алғашқы тапсырысым жаңағы люстра болатын. Люстраның Қазақстандағы бағасы маған 120 мың теңгеге ұсынды. Мен оны Таобаодан шамамен 35 мың теңгеге тауып алдым. Доставкасымен бірге где-то 40 мың теңге шықты. Мынау, міне, ең бірінші заказым мен жаңа пост арқылы осы люстраларды Жаңа посттан, Таобаодан заказ берген болатын. Осы люстраның арқасында iPhone 16 ұтып алдық. Сол бірінші тапсырыстан кейін Таобао немесе басқа да платформалардан заказ беруге болатынына көзім жеткендіктен, мен уже басқа да тапсырыстарды бере бастадым. Мысал ретінде, жаңағы тамақты қыздыратын шамдар, кофе дайындауға арналған жабдықтар, Chemex, pour-over, сол сияқты ыдыс аяқтар. Содан кейін қазіргі күнге дейін тапсырыс беріп жатырмыз. Оған тапсырыстар санына қазір уже шек жоқ. Мынау тамақты қыздырғанға арналған шам, Пиндуодуодан 5000 теңгеге алдық. Осы жерде 35 мың теңге тұрды, қазір одан да қымбаттамаса. Ең қатты ұнайтыны – Жаңа пост қосымшасының полностью түсінікті болуы. Ішіндегі барлық инструкциялар, қалай қолдану керек, тапсырыстардың қай жерде келе жатқаны, бірден тапсырыс бергеннен кейін бір екі күннің ішінде салмағы өлшеніп, доставкасына қанша теңге шығатыны толығымен сол бағдарламада көрсетіліп тұрады. Тағы да ыңғайлысы, Жаңа посттың филиалдары қала бойынша практически барлық жерде орналасқан. Мен өзімнің үйімнің жанында ыңғайлатып таңдап алдым. Мынаның барлығын біз сол Пиндуодуодан заказ бердік. Мынау досканы, именно пробковая, стикер, мынау кнопкалар да әртүрлі дизайнда, барлығын, мынаның барлығын осы Пиндуодуодан заказ берген болатынбыз. Бір қызық оқиға: біз аэропресс заказ берген кезде, сол аэропрессіміз адасып кетіп, басқа біреудің заказымен шатасып кеткен болатын. Колл центр арқылы, служба поддержки арқылы Жаңа посттың бір екі күннің ішінде барлық мәселені толығымен шешіп, жаңағы пункт выдачаға алып келіп, біздің тапсырысымызды тауып, бүкіл мәселені шешіп берді. Сол бірінші тапсырыстан бері қазіргі күнге дейін Жаңа пост бағдарламасын өзім ғана қолданып қана қоймай, және де менің өзімнің әріптестеріме, басқа да кофейня, ресторан бизнес ашып жатқан достарыма осы Жаңа постты ұсынып, қытайдан тікелей заказ беріңдер деп айтып жүремін күніге. Қазір кәсіпкер ретінде ешқандай уайымдамай, Жаңа пост бағдарламасы арқылы тапсырысты беріп қойып, өзіміздің бизнесімізбен айналыса береміз. Белсенді болған пікірлердің арасынан менің атымнан Ева Кофе Хаустан екі адамға тегін таңғы ас. Біз сіздерді күтеміз. Кездескенше!